Есіктер. Ол секунд өлшегішіне тесіле қарап тұрып, бір сәт әкесінің елесін көргендей болды. Әкесі мұның келуін күтіп тұрғандай. Нора дүңгіршекке кірді. «Жаңбырдан қаштыңыз ба?» деп сұрады кассадағы әйел. «Иә!» Нора басын көтермеді, торығып жаны күйзеліп кетті. National Geographic журналына көзі түсті. Журналдың мұқабасындағы сурет қара құрдым. Сол кезде өзінің кім екенін түсінді. Қара құрдым, сығымдалып барып өздігінен жоқ болып кететін жұлдыз. Әкесі осы журналды жаздырып алатын. Солтүстік мұзды мұхиттағы Норвег архипелагы Свалбард жайлы мақала Нораға қатты әсер еткен. Бұған дейін ешбір жер мұндай алыс болып көрінбеген еді. Мұздықтар, мұзға айналған фьордтар мен пуффин құстарын зерттейтін ғалымдар туралы оқыды. Кейін миссис Элмнің ықпалымен гляциолог болғым келеді деп шешті. Бұрышта бүкірейіп музыкалық журнал оқып тұрған сақал мұрты өсіп кеткен жігітті таныды. Ағасының досы. Бұрын бұлармен бір топта ойнаған Рави ғой. Дүңгіршекте ұзақ кідіргенін түсінген Нора кетуге ыңғайланғанда оның дауысын естіді. «Нора!» «Сәлем, Рави. Джо Бетфордқа келіп кетті дейме?» Рави бас изеді. «Иә». «Сонда ол... сен оны көрдің бе?» «Көрдім». Рави басқа ештеңе айтпай үнсіз қалды. Нораның тағы жүрегі шаншыды. Маған ол келемін демеді. Жол жөнекей кіріп шықты. «Хәлі жақсы ма?» Рави үнсіз қалды. Бұрын Нора оны жақсы көретін, ағасының ең жақын досы еді. Тек қазір ол да Джо сияқты Нораға салқын, аулақ жүруге тырысады. Бұлар музыкалық топты таратар алдында екеуі келіспей қалған. Нора топтан шығатын айтқанда Рави барабанын жерге ұрып, бөлмеден шығып кеткен. Күйзеліп жүрген сияқты. Ағасы да өзі сияқты қиналып жүргенін ойлағанда, Нора тіпті жаман болды. «Жаным қоярға жер таппай жүр», деді даусынан ыза ескен Рави. «Шепхерд буштегі пәтерінен кетем» деді. Тасы өрге домалаған рок топтың жетекші гитаршысы болу мүмкіндігінен айырылды. Менің де жағдайым мәз емес. Паптың беретін ақшасы жыртығынды жамамайды. Әжетхана жуайыншы деп жалынып жүріп, тиын тебен табасын. Нора, сен әжетхана жуып көрдің бе? Соры қайнағандар олимпиадасына қатысып жатсақ, мен де жеңіске жетуім мүмкін. Рави күлем деп шашалып қалды. Дереу жүзін суытып қатайып алды. «Туф, жаным ашып жүрегім ауырып кетті ғой», деді кекетіп. Нора онымен тәжікелесетін көңіл күйде емес тұғын. «Лабиринт үшін бе?» «Мен үшін ең маңызды жоба еді. Аған үшін де. Бәріміз де жетістікке апара жалғыз жол еді. Универсалмен келісім жасастық. Нағыз келісім шарт. Альбом, синглдер, тур мен промо. Қазір Coldplay сияқты атымыз дүркіреп тұрар еді. Сен Coldplay'ді жек көресің ғой. Мәселе онда емес. Малибуда тұрар едік. Есесіне Бетфордта қалдық. Иә, айтпақшы, аған сені көргісі келмейді. Ол кезде мен қос үрей болып жүредім. Түбінде бәрінді жерге қаратар едім. Компанияға сендермен жұмыс істей бер деп өтіндім. Ән жазып тұруға келістім. Соны осылай болғанына мен айыпты емеспін. Дәнге уәде бердім ғой. Не оны, не топты таңдауым керек болды. Иә, уәденде тұрдың ба? Рави, әдейі жараның аузын тырнай бермеші. Тырнаймын. Тапқан сөзін қара. Кассаның жанындағы әйелге бұлардың әңгімесі қызық көрінсе керек, естігісі келіп жанығып барады. Топтар ұзаққа бармайды. Метеорит жаңбыры сияқты бір төпеп тоқтар едік, басталмай жатып ақ. Метеорит жаңбыры масқара әдемі. Болды қойшы, Элламен тұрып жатырсың ба? Атағы дүркіреген музыкалық топтың ақшадан тарықпайтын мүшесі болу мүмкін еді, және Элла да жанымда болар еді. Ол мүмкіндіктен айырылдық. Міне мұнда. Рави алақанын ашып көрсетті. Табыс осылай уысымызда тұрды. Әндеріміз де сұмдық болатын. Нора іштей әндеріміз дегенді әнім деп түзетті. Сонысы үшін өзіне ашуланды. Сен сахнадан қорқтың деп ойлаймын. Үйлену тойынан да қорыққаның өтірік. Өмір сүруден қорқатын адам сияқтысың ғой.
Бұл сөзі Нораны шымбайына батты. Дем жетпегендей алқынды. Ал сенің мәселен, деді ол даусы дірілдеп, өмірде жетістікке жетпегені үшін басқаларды айыптау. Бұл жағынан тартып жібергендей Рави басын кекшең еткізді. Журналды орнына қойды. Жарайды, Нора, көріскенше. Жауға менен сәлем айт, деді Нора есікке беттеген Равиге. Өтінемін. Сосын мысықтар деген журналдың мұқабасына қарады. Жирен тарғыл мысықтың суреті толқын мен тегеурін симфониясын тыңдағандай құлағы шынылдап, басы айналды. Неміс сазгерінің елесі миына кіріп алды, дауылдатып, құйындатып жатқандай. Кассадағы әйел бірдеңе деді. Нора оны естімей қалды. Түсінбедім. Нора сетпісіз? Сары шашын боп үлгісімен қысқа қиған күнге күйген әйел өміріне дән риза сияқты қамсыз, мұнсыз жайдары. Нора мұндай күйді ұмытқалы қашан? Алдындағы үстеліне сүйеніп, қолын жағына тіреп, хайуанаттар бағына лемур көргендей Нораға қарап қалыпты. Ия, мен Кери Энмін. Сені мектептен танимын. Жүзуден чемпион едің? Ең білімді қыз болатынсың. Әлгі кім еді? Мистер Блэндфорд бәрімізді жинап жиын өткізді емес пе? Сені олимпиадаға қатысуға барады деді ме? Нора бас изеді. Бардым ба? Мен жүзуді тастадым. Музыкаға көбірек көңіл қойдым. Кейін тағы басқа жайттар болды. Қазір не істеп жүрсің? Әшейін, анау-мынау. Біреуің бар ма? Күйеу, бала шаға. Нора басын шайқады. Басы үзіліп түсіп қалса ғой еденге. Бұдан бұлай бейтаныс біреуге есеп беріп әуре болмас еді. Ой, ойланба, уақыт зыр етіп өте шығады. 35-ке енді толдым. Осындайда изи қасында болса ғой, құрбысы мұндай мылжыңға төзбес еді. Білмеймін, мен әлі... Жейк екеуміз қоян сияқты қорқысақ та тәуекел еттік. Қазір кішкентай 2 бұзығымыз бар. Тәуекеліміз аяқталды. Толыққанды адам екенімді сезіп жүрмін. Фотоларын көрсетейін бе? Мен телефон қарасам, басым ауырады. Дән бала сүйсек деп армандады. Нора күмәнданды. Ана болудың жауапкершілігін ойлап шошыды. Күйзелісім асқынып кетер деді. Біреуге қарағанда бұлай қойып, өз басын әрең алып жүр ғой. Демек әлі осында тұрасың ғой. Ия. Басқа сен мұнда қалмас деп ойлаған едім. Қайтып келдім, мамам ауырып қалды. Қиын болған екен. Қазір тәуір ме? Мен қайтайын. Жаңбыр әлі жауып тұр ғой. Нора дүкеннен қашып бара жатып, алдымнан есіктер шықса ғой, ешкімді көрмей соларға кіріп кете берсем деп армандады.